Сәлеметсіздер ме 11-сінің оқушылары. Алдыңғы видеоның бүгін мен жалғасын талдайтын боламын. Яғни 21-ші сұрақтан бастап. Орталық Азия халықтарының материалды және рухани мәдениеттің жетістіктерін олардың өркендік дамуының жоғары деңгейге көрсетті. Жауаптар өте ұзақ. Сіздер өздеріңіз қысқартып жазсаңыздар болады. Мен Орталық Азия халықтарының материалды және рухани мәдениеттегі жетістіктері олардың өркендік дамуының жоғары деңгейде көрсетті деген пікірмен келісемін. Дәлелдеу үшін мен бірнеше дәлел келтіремін. Орталық Азия елде мыңдаған әлемге әйгілі ұлы ғалымдарды, суретшілерді, философтарды, жазушыларды және басқа да ұлы адамдардың тәрбиелеген мәдениеттерінің руханияты мен ағартушылықтан ошақтарының бірі болды. Яғни материалдық мәдениетке біз дейтін киіз үйдің пайда болу туралы мүсіндер, бейнелер, ескерткіштерді айтамыз да. Өздеріңіз толықтырып жаза алыңыздар. Рухани мәдениетке бізде орта ғасыр ғалымдардың несі туралы айтылған, шығармалары туралы айтылған. Келесі 22-ші сұрақ. Орталық Азия халықтарының материалдық мәдениетінің жетістіктері көшпелі өркениеттен тығыз байланысты болды. Яғни Орталық Азия халықтарының материалдық мәдениеті оның көшпелілерімен тығыз байланысындағы жатыры, сауда, алмасу, әсіресе трансконтиненталды ұлы жібек жолы болды. Сонымен қатар осы ұлы жібек жолы арқылы көптеген тасымалда жүрді. Сауда қарым қатынасы жақсы дамыды. Қазақстанның Түркістан, Отырар, Сауран қалаларымен жүріп өтті. Бұл өнер жақсы дамыды осы ұлы жібек жолы кезінде. Осы жазбасаңыздар болады өздеріңіз. Келесі 23. Орталық Азия ұғымының мағынасын тарихи және географиялық тұрғыда сипаттаңыз. Қазіргі уақытта Орталық Азия саяси географиялық аймақ ретінде 5 мемлекетті қамтиды. Олар Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстан, Түркменстан, Тәжікстан. Бұл мемлекеттерде сондай-ақ ресейде, ағылшын, американдық саяси географиялық сөздіктен алынған Орталық Азия термині бұл аймаққа 1991 жылы Құсыр ұдырағынан кейінгі ғана қолдана бастады. Кейінде қазіргі саясатта сондай-ақ бұқаралық ақпарат құралдарының Орталық Азияға кейбір басқа елдер мен аумақтар кіруі мүмкін. Дала генерал губернаторы, дала өлкесі, Түркістан генерал губернаторы. Осы Орталық Азияның территориясы кірген. Келесі 24-ші сұрағымыз. Сакральда Қазақстан жобасы аясында тарихи мәдениеттің ескерткіштерінің анықтап олардың ерекшеліктерін сипаттаңыздар дейді. Киелі орындар, яғни біздің Қазақстанда киелі орындар туралы айтылған. Тарихи мәдени ескерткіштер, яғни біздің Қазақстан Маңғыстауда, Түркістанда да орналасқан. Мәдени мұра бағдарлама бойынша осы тарихи орындар мемлекет қамқорлығында алынып, яғни қарап отырады, яғни болашаққа бағдар рухани бағдарламасы. Маңғыстауда Бектетар мешіті, Арыстан баб Шымкенттегі. Сауран қалашығы туралы, Жаркент мешіті, өте көп.
Жаманшин, Ахтиос, да. Келесі бізде 25-ші сұраққа тоқталайық. Тәуелсіздік алғаннан бастап білім беру жүйесінде ауқымды өзгерістер орын алды. Яғни білім беру жүйесінде ауқымды өзгерістер болғаны келісемін. Яғни білім беру саласы реформалар орын алды. Мектепке дейінгі білім беру саласына білім беру саясатының негізгі мақсаты халықты қолжетімді және сапалы білім берумен қамтамасыз ету болып табылды. 91 жылы республикада 8 мың балалар мекемесі жұмыс істеді. Яғни 1990 жылдың мыңнан бастап 2000 жылға дейін балапан бағдарламасы қабылданумен жағдай түбегейлі өзгере бастады. Алдағы жылдары 4000-нан астам балабақша мен шағын орталықтар іске қосылды. Арға, яғни әр жыл сайын өзгерістер орын алып отырды. Жалпы білім беретін мектептер ашылды. Былай білім беру жүйесі дамыды тәуелсіздік алғаннан кейін көптеп ұбт енгізілді. Зияткерлік не мектептері ашылды. Қазақ түрік лицейлері, зерде, дарын мектептері ашылды. Техникалық кәсіптік білім беру көптеген білім беру салалары ашылды. Осылай жоғары білім беруде көптеген университеттер ашылды. Келесі бізде 26 сұрақ. Тәуелсіз Қазақстан мәдениетін әлемдік деңгейге танытуда зор мүмкіндік берді. Яғни тәуелсіз алғаннан бастап мемлекет қызметінің мәдени саладағы негізгі басымдықтары бұл Қазақстан Республикасының мекендейтін халықтар мен этностардың ұлттық мәдениеті мен мәдениетін сақтау және дамыту, тарихи мәдени мұраны сақтау, Қазақстанның мәдени рухани дамуының озық жетістіктері мен үлгілерін насихаттауға бағытталған кейін ауқымды және де мәдени акциялар өткізу, халықаралық мәдени ынтымақтастықты кеңейту және тереңдету деп жарияланды. Жақын және алыс шет елдермен мәдени өнімдер мен қызметтердің отандық нарығын қалыптастыруды. Осы мақсатта 1998-2000 жылдарға арналған мәдениетті қолдаудың мемлекеттік бағдарламасы, Қазақстан Республикасының театр қызметін дамыту мен қолдау тұжырымдамасы, тауларының мәдени инфрақұрылымын дамыту бағдарламасы әзірленді. Ары қарай, яғни біздің ақын жазушыларымыздың мерейтойлары тойланды. Яғни жақын шетел елдерге өзіміздің мәдениетімізді танытуға арналған көптеген жаңағы анимациялық фильмдер аударылды. Қазақстандағы елімізде және одан тыс жерлерге танылған көптеген фестивальдер өткізіліп отырды. Ары қарай 27-ші сұрақ. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында Қазақстанның жоспарлы экономикадан нарықтық жүйеге көшуі сәтті өтті. Яғни өз пікірлеріңізді айтасыздар, келісетін келіспейтін. Қазақстанның экономикалық реформасы тәуелсіздік алғанға дейінгі басталды. Осы кезеңнен бастап Қазақстанда ауқымды экономикалық жаңғыру бейімделу жүзеге асырылды. Ол кезде экономиканы тез дамытып, тұрақты қамтамасыз ету қажет болды. Экономикалық жаңғыртуды жүзеге асыру барысында республикада мынандай міндеттер қойылды. Яғни көріп тұрғандарыңыздай бірнеше міндеттер қойылды. Сегізінші сұрақ. Ұлы дала ұғымының тарихи мәдени мәнін сипаттаңыздар. Ұлы тарихи географиялық тұжырымдамасы және оның тарихи мәдени аспектілерін келесідей анықтауға және түсіндіруге болады.
Ұлы дала Евразия құрлығының орталық бөлігін алып жатқан табиғи аймақтың жалпыланған атауы. Ол шығыс Еуропадан тынық мұхиттың жағалауына дейінгі созылады және де жазықтар мен алыс таулардың рифлерімен қоңыржай континенталды және де құрғақ климатпен шөпті мен бұталы өсімдіктерін сипатталады екен. Ұлы дала туралы, яғни бұл ұлы далада көптеген тайпалар мекендеді. Елбасымыз осы ұлы дала деген атауға атау беріп кеткен қазақ жеріне. Келесі 29 сұрақ. 20-шы ғасырдың 20-30 жылдарда Қазақстанда білім беру жүйесінің бұл өзгерістер енгізілді. Өз пікірлеріңізді айтасыздар, яғни келісетін болсаң келісемін, келіспейтін болсаң келіспейтін жазасың. Қазақ қоғамының білім беру жүйесі өткен ғасырдың 20-30 жылдарында үлкен өзгерістерге ұшырады. Мемлекет өз құзыретіне зайырлы білім беру мен ағарту жүйесін қабылдай бастады. 1920 жылдан бастап қазан айында Қазақ АССР халық ағарту комиссариаты құрылып, қазақ жерінде білім беру жүйесінің жаңа кезеңі басталды. Алашты мемлекет және қоғам қайраткері Ахмет Байтұрсынұлы ағарту халық комиссары болып тағайындалды. Әр жылда өзінің жағы мектептер саны, қанша мектеп құрылды, қанша мектептің құрылысы жүзеге асты, қанша адам сауатты болды. Сол туралы айтылған қай жерлерде ашылды Қазақстанның. Келесі 30-шы, 20-шы ғасырдың 1-ші жартысындағы депортация Қазақстанның демографиялық ахуалына ауқымды өзгерістер әкелді. Мен депортация деп отырғанымыз, қазақ халқының қиын қыстау кезеңде ата-бабаларымыз қоныс аударып, яғни бас сауғалаған жаққа ауып кетті. Яғни аштық кезінде, репрессия кездерінде, соғыс кезеңде басқа аймақтарға көшіп қоныс аударып кетті. Қазіргі таңда біздің Қазақстанға қайтып оралып жатыр. Қанша мың адам қоныс аударып, қанша мың адам орналастырған туралған. Карелер, поляктар туралған, немістер, финдер, қалмақ, қараша, шешендер, ингуш, балқарлар, қырым барлығы 2,464,000 болған. Және осында ұзақ бізде. Яғни 31 мамыр Қазақстанда саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні бекітілген. Келесі 31 сұрақ. 20 ғасырдың 1-ші жартысында қазақ зиялыларының ұлт азаттық күресінің жаңа сапалы формасын саяси түрін қалыптастырды. Сіз бұл пікірмен келісесіз бе? Яғни 20 ғасырдың 1-ші жартысында қазақ зиялыларының ұлт азаттық күресінің жаңа сапалы түрін қалыптастырған. Яғни алаш ұлт азаттық көтерілісі. Келесі 32 сұрақ. Шежіре қазақ қоғамында ұлттайпалық ұйымдасудың біріктіруші факторы. Мен шежіре қазақ қоғамының рулық ұйымның біріктіруші факторы болып табылады деген пікірмен толық келісемін. Дәлелдер, яғни шежіре 30 немесе одан да көп ұрпаққа әкеден ұлға дейінгі созылатын бар 300 қазақтары өздерінің туыстығының сондай-ақ қазақ этникалық аумағы мен тілінің бірлігін түсінді. Яғни шежіре жүздердің пайда болуы, ру, тайпа туралы айтылған осы жерде. Келесі 33. Шоқан Уәлиханов қазақ халқының алғашқы ағартушы ғалымы. Қазақ халқының көрнекті ғалымдары ағартушылардың бірі бізде Шоқан Уәлиханов болды. Жас ғалым керемет білім алып, түрлі ғылыми экспедициялар қатысып, омбыда оқыған жылдары армандаған, яғни орыс зерттеушілері оны дала мен іргелес аумақтардың өмірін жақсы білетін адам ретінде көрген. Яғни жас ғалым өмірден жастайғатта туберкулез ауруымен ауырып,
Яғни бұл жерде көптеген жаңағы өзінің ісі бар туралы айтылған, шығармалар туралы айтылған. Этносаралық келісімнің қазақстандық моделі санолондық аралық бірлік қағидатына негізделген. Бұл мәлімдемемен келісемін, келіспеймін, яғни өздерінің жауаптарын айтатын боласыз. Қолданыстағы конституция негізінде Қазақстанда тұратын барлық этностардың білім беру және еңбек салаларына тең қол жеткізуге ана тілін, мәдениетін, дәстүрін жаңғыртуға және дамытуға, тұрғын үй сатып алу және де өз бетінше құруға деген құқықтары бар. Яғни Қазақстан Республикасының конституциясының 14-ші бабында ешкімнің шығу тегіне, әлеуметтік, лауазымдық және мүліктік жағдайына, нәсіліне, ұлтына, тіліне деген көзқарасының нанымен тұрғылықты жеріне байланысты қандай да бір кемсітуге болмайтыны атап көрсетілген. Екіншісінде бұл 1992 жылы қабылданған діни сенім және де діни бірлестіктер бостандығы туралы айтылған. Алтыншы-сегінші ғасырларда түрік мемлекетінің саяси тарихы, яғни түріктердің құрылуы, түрік қағанаты 552-63, батыс түрік қағанаты 63-74, шығыс түрік қағанаты 63-630, екінші шығыс түрік қағанаты 682-744, қағанат империялы түрік тайпалық одақтарының да жаулап алынғаннан халықтарының да вассалдық мемлекеттерде басқа да мемлекеттер отырықшы халықтарын да біріктірді. Билеушілер туралы айтылған. 36 орта ғасырлық ғұлама Әл-Фарабидің ізгіліктің қаласы туралы ілімін негізіндегі қоғамдық саяси идеяларын түсіндіріңіз. Әл-Фарабидің қоғамдық саяси көзқарасын зерттеу қазіргі жағдайда демократиялық қайта құрулардың күшеюі болып табылады. Яғни Әл-Фарабидің дүниеге келгені, Отырар қаласында дүниеге келгені барлығы айтылған осы жерде. Еңбектері туралы. Келесі 37. Берілген дерек көзі және тарихи білімді пайдаланып, 20-шы ғасырдың екінші жартысында Қазақ КСР ғылым академиясының ғылым дамытылу рөлін түсіндіңіз. Яғни Қазақ КСР ғылым академиясының бөлімдері 46-50 жылдардағы ғылыми қызметі. Бізде Қаныш Имантай Асатбаев туралы айтылған, яғни жасалған мыс кен орнын зерттеген тұңғыш ғалым. Берілген деректерін тарихи білімді пайдаланып, 19-шы ғасырдағы қазақтардың дәстүрлі музыка өнерінің дамуын түсіндіріңіз. Қазақ әншілерінің арасында әнді ғажап орындайтын талантты жандары бар. Қазақ халқы өнерінің әндерін өңдеп, көркемдік қасиетін арттырудың жалығып көрген емес. Қазақ әндері өзінше бөлек әсем болып келеді. Яғни 19-шы ғасырдағы Жаяу Мұса, Ақан Сері, Қорамсауыл деген сияқты. Тәттімбет Қазанғапұлы, Құрманға Сағырбайұлы, Төлеткерей. 39-шы сұрақ. Берілген мақала үзілісін оқу отырып, халықтың рухани өрлеу жолындағы тарихи мәдениеттің маңызын баға беріңіздер. Әр халықтың әр өркениеттің барша ортақ қасиетті жерлері болады. Және ол сол халықтың әр азаматы біледі. Бұл рухани дәстүрдің басты негіздерінің бірі болып табылады. Келесі 40-шы сұрақ. Дәстүрлі қазақ қоғамының ру тайпалық құрылымын сипаттаңыздар. Дәстүрлі қазақ қоғамының рулық құрылымы рулар мен тайпалардың генеалогиялық иерархиясы түрінде құрылған. Яғни жүздер туралы айтылған бұл жерде, яғни 300-дің 3 аймақты мекендеген туралы, құрамына кірген тайпалар туралы айтылған. Осымен оқушылар 21-ден 40-шы сұраққа дейін талдау жасады. Егер пайдаларыңыз жараса, каналға тіркеліңіздер, видеоны достарыңызбен бөлісіңіздер. Келесі видеода 41-ден 60-ға дейін талдайтын боламын.